Осы Қостанай облысында кәсіпкерлікке ден қойғандар көбейген. Бір ғана бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы бойынша 9 айдың ішінде өңірде 310 жоба қаржылай қолдауға ие болды. Салыстырмалы түрде айтсақ, былтырғыдан 100 жобаға көп. Мемлекеттің көмек қолдау арқасында жеке ісін ашқан бірқатар бизнес өкілдерінің қазіргі жағдайын біздің тілшіміз біліп қайтты. Түрлі тәттілер пісіруге жастайынан әуес Зәуреш Байтурина бастау бизнес курсынан өтіп, қолындағы аз мұз ақшасын өндіріске салды. Бір жыл бұрын бастаған ісі бүгінде өз жемісін бере бастады. Қазір кезде Зәурештің шағын цехы кондитерлік өнімдердің 30-дан астам түрін шығарады. Помещение арендовано. Қазір біз наубайхананың бір бөлігін жалғалып отырмыз. Алдағы уақытта жеке ғимарат сатып алу ойымызда бар. Яғни өндірісті әлі де кеңейте түссек дейміз. Екінші кейіпкеріміз кәсіби тіс дәрігері, бір жыл емханаларда жұмыс істеген. Ол да кәсіпкерліктің алғашқы әліппейін бизнес бастау курсында меңгеріп, жеке стоматологиялық кабинет ашты. Бүгінде 6 адамды жұмыспен қамтып отыр. Алдағы жоспарымыз ауқымды, талапты жас дәрігерлерді жұмысқа алып, бірнеше медициналық қызмет түрін көрсететін клиника ашуды мақсат етіп отырмыз. Әрине, кәсіпкерлікті бастағандардың бәрі бірдей аяғына қас тұрып кетті деуге болмас. Бірақ мемлекет тарапынан жасалып жатқан көмек қолдау оларға үлкен демеу. Сондықтан болар қазір жеке ісін ашуға адамдар көп. Бизнестің жол картасы 2025 деп, оған 4 миллиард теңгенің астам қаражат бөлінді бұйыл. 1 октябрьге қарағанда бізде 310 жоба мақұлданды. Оның өсуі 64.5% болып кетті. Алдағы қараша айында бизнестің жол картасы аясында қайтарымсыз грант иегерлерін анықтаудың екінші байқауы өтеді. Оған қосымша 100 миллион теңге бөлініп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.